14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Мегаполис қаланың келбеті жыл сайын жаңарып, сәт сайын көркейіп келеді. 6 жыл бұрын Шымкенттің бас жоспары бекітілгенде қала аумағы небәрі 41 мың гектар болатын. Іргелес аудандардан елді мекендер қосылып, қазір шаһар аумағы 117 мың гектардан асты. Жақында ғана бас жоспар қайта сараланып, қаланы дамытудың жолдары нақтыланды. Ассалому ғалейкум көрермен. Бүгінгі арнайы хабарымызда Шымкенттің сәулетінде болған өзгерістерді айтамыз. Шымкент. Елімізде жер көлемі жөнінен бірінші, халық саны бойынша екінші орынды иеленетін алып шаһар. Қаламызда миллионға жақын адам түтін түтетіп отыр. Байқасаңыз, халық өсімінің қарқыны жоғары. Әрбір төртінші нәресте осы өңірде дүниеге келеді. Бұл қаланың демографиямызға қосып жатқан үлесі. Яғни ел тұрғындарының 17% үшінші мегаполисте тіршілік кешіп жатыр. Әрине, халықтың көбеюі көлік инфрақұрылымына және тұрғын үй құрылысын салу жүйесіне айтарлықтай өзгерістер әкелетіні белгілі. Бұл өзгерістер Шымкенттің бас жоспарына да әсер етпей қоймайды. Бізде өздеріңіз білесіздер, жылына 75 мың 80 мыңға жуық нәресте дүниеге келеді. Бұл ең көп көрсеткіш. Біздің облыс басқа облыстарға қарағанда бірнеше есе көп. Біздің бір ауру емханадағы бір перзентханадағы босанған балалардың саны бір облыстағы босанғандардың санымен бірдей. Бізде қазіргі таңда осы перзентханалардың жетіспеушілігі байқалады. Бізде облыс бойынша 4 перинаталдық орталық бар. Оның тек қана біреу кәдімгі заманауи үлгіде салынған, қалғандары бейімделген жағдайда. Сондықтан қазір бұл мәселені облыстың әкімінің алдында көтеріп отырмыз. Облыстың әкімінің шешімменен қазір Сарыағаш қаласында, Шымкент қаласында осы перзентханалар салу жайында жер бөлініп, ол жұмыстар жүргізіліп жатыр. Өткенге көз жүгіртсек, 1991 жылы Шымкентте халық саны 400 мыңға әзер жеткен. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында қаладағы бірқатар алпауыт зауыттар тоқтап, тоқырауға ұшырағаны жасырын емес. Тіпті шаһарда жұмыссыздық белең алып, жалақыны айлап кешіктіру үдерісі үдей түсті. Көп қабатты тұрғын үйлер газ, су, жылу секілді коммуналдық қажеттіліктерден түгел ажырап қалды. Қала тұрғындары аулаларда от жағып, қазан көтеруге көшті. Шүкір, бүгінде оның бәрі артта қалған. Мен осы Шымкентте тұрып жатқаныма қазір 94 жылдан бері тұрып жатырмын. Басында біраз қиыншылықтар болды. Құдайға шүкір, қазір халқымызда тұрмыста жақсы, жаман емес. Енді қанша дегенмен бәрібірдей емес, дегенмен жаман емес. Ал енді даму жағына келетін болсақ, Шымкент енді күнбе күн дамып жатыр десек болады. Бір ай көрмеген жерімді кейін барып қалсаң, уже орнына үйлер тұрып кеткен, тұрып қойғандай жағдайлары бар. Шүкір Аллаға, оған да шүкір деп есептеймін. Біраз өзгерістер бар. Өзі мынау қазіргі тұрған мынау Тәуке хан көшесінің бойының өзі соңғы жылдары қатты өзгерді. Мен қазіргі өздеріңіз көріп тұрсыздар, жақсарды, жолдар өзгертілді. Және де мынау жоғары жақта Асар мөлтек ауданында ол жақта да жаңадан үйлер салынып жатыр, жаңадан мынау парктеріміз жөнделіп жатыр. Қазіргі енді мына бұрынғы ескі тұлпар деп аталатын сол жерде өзімізге белгілі Алтынай паркі соғылды. Жаңа бас жоспар шырайлы шаһардың әрі қарай даму бағдарын айқындайтын басты құжат. Шымкенттің кеңейгенін ескерсек, ендігі жұмыс тұрғын үйлердің санын көбейтуге жұмылдырылмақ. Өйткені бізде көп қабатты зәулім үйлерден гөрі жер үйлердің саны басым. Қазіргідей заманда қаладағы үйлердің негізгі үлесі көп қабатты болуы керек. Бас жоспардағы түзетулер шаһардың жер аумағын тиімді пайдаланып, тұрғындарға ыңғайлы жағдай жасауды көздеп отыр. Енді бүгінгі таңда өздеріңіз қарасаңыз, қазір мынау Тұран елді мекені бар. Ол аумақтарда да көптеген майда жер телімдер бөлініп кетіп жатыр. Соған сәйкес біз алғашқыда көп қабатты тұрғын үйлердің дамуы үлкен сол аумақта қамтылған еді. Сонан кейін барып осындай майдалануына байланысты, сол жерде құрылыстардың жүруіне байланысты біз сол аумақтарды қайтадан өзектендіріп өзгерту мәселесіменен осы бірнеше рет сондай жұмыстар жүрді. Соған сәйкес
аумақтың игерілуі де сол сәлкештетіліп басталып, бүгін таңда сол енді бір қалыпта жүріп жатыр. Соның өзінде де біз көптеген ауқымдарын, мысалы, мемлекетке қайтару мәселесі де көтеріледі жер телімдерін. Сондай мінде жұмыс жүріп жатыр. Бас жоспар 1 миллион 200 мың тұрғынға есептелген. Қала шекарасы өзгеріссіз. Сол 117 мың гектар қалпында қалды. Керісінше шаһар маңындағы инфрақұрылым жетілдірілмек. Жобаға сай мектеп, балабақша секілді әлеуметтік нысандар саны көбейеді. Инвесторларға тартымды болу үшін орталыққа инфрақұрылымды бюджет есебінен тартпақ ниет бар. Былай қарап отырған кезде, өз қаланың дамуының өзінде бір елді мекеннен тыс жақта жүрмейді ғой. Негізінде қаланың сол аумақтарының берілген жер телімдерге қайтадан сәйкестендіру мәселесі де қаралады. Сондай қиындықтар болады. Негізінде өздеріңіз білесіздер, ертеректе мына қайтпас елді мекеннен кейін ары қарай қаланың дамуы жүре қоймаған. Енді сол елді мекендер мынау қосылғаннан кейін аудандардан құрылысқа қажетті аумақтар болды. Соған сәйкес жобалар жасақталып, енді қажеттілік туындап жатыр. Ол бірден өзінен өзі дамып жатқан жоқ қой. Мысалы, ол аумақтарға бірінші инженерлік инфрақұрылымы, жолы, содан кейін барып электр жүйелері, су, газ деген сияқты сондай мәселелердің бәрін алғашқыда жүргізіп, содан кейін барып ол аумақтарға қазір құрылыстың деңгейінің қарқынды дамуына сондай мүмкіндік беріп отыр. Күнгей өңіріне ат басын бұрған қонақ алдымен Шымшаһарға аяқ басатындықтан қаламыз оңтүстік туризмінің қақпасына айналды. Туристер көркем шаһардың әсем болмысынан еуропалық та, азиялық та нақышларды көріп, әдемі әсерге бөленері хақ. Астана даңғылы ашылған бізде әкімшілік орталығы. Енді ол жерде керемет, енді балалардың серуендеуіне де Жанна Рахима плазасы бар, бәрі керемет. Астана, Алматы қалаларында болып тұрамыз ғой енді. Бірақ әркім туған жері өзіне ыстық дейді. Біз Астанаға барсақ та, Алматыға барсақ та өзіміз Шымкентімізді сағынып тұрамыз. Енді Астанаға қала жетпейді. Астана деген енді шын мәнісінде қазақтың керемет символы ретінде ғой. Бұйыртса Шымкент қаласы мегаполис болады деген үміт бар. Бұл үлкен, яғни үлкен не болып табылады, даму болып табылады. Мегаполис болған жақсы, сонымен қатар мешіттер, үлкен құрылыстар жүріп жатыр. Бұның барлығы, яғни болашаққа даму. Көпке мәлім Шымкенттің 2020 жылға дейінгі даму жоспары бекітілген. Оның аясында жүзеге асып жатқан ерекше жобаның бірі Шымкент Сити тұрғын үй кешені. 427 гектарды алып жатқан аумақта жол салынып, инфрақұрылым жұмыстары қарқын алған. Басты даму бағыты болып, қазір солтүстік бағытта жүріп жатыр. Оны былай өздеріңіз қарап отырсаңыздар. Біріншіден қазір мынау әкімшілік іскерлік орталық аумағы басталып, бүгінгі таңда уже қазір бітуге дайын. Енді біз қазір сол солтүстік бағыттағы Шымкент Сити дейді, содан кейін барып Туран, Бозарық тұрғын үй алаптарын қазір сол аумақтары жоспарланып, жұмыстары жүргізілуде. Ол дегеніміз қазір өздеріңіз білесіздер, мысалы Шымкент Сити аумағында қазір сол егжей-тегжей жоспарлау жобасына сәйкес инженерлік инфрақұрылымы, жолы сол қазір жобалар жасақталып, жүргізіліп, қазір аяқталуда. Сол секілді Тұран шағын ауданында да жаңға жайлы қажеттіліктің бәрі қамтылмақ. Бұл кезеңді дамудың жаңа дәуірі деуге болады. Жаңа техника, технологиялардың қолдана отырып, қазір сол жерлерде үлкен бір саяжай салса деген сондай қазір жоба жасалынды. Ол жоба бойынша қазір алғашқы несі жұмыстары жүріп жатыр, жобасы жасақталып жатыр. Ол аумақтардан мысалы бір 50 гектардан астам жерге сол үш секторға бөлінген өзі. Сол жерде біреуі мысалы жаңағы спорттық сектор дейді, сол спорт нысандарыменен соған байланысты жаңағы жаяу жүргіну, сонан кейін велосипед дорожкаларын салу мәселесі қолға алынған. Шымкент халқы сауда жасау жағынан да алдына жан салдырмайтыны белгілі. Қазір шаһар жайма базарлардан арыла бастаған. Халықтың сауда жасау мәдениеті де жаңа өзгерістерге бейімделіп келеді. Енді біздің оңтүстік өңір болғаннан кейін бізде сауда-саттық жағынан да өте жылдам дамып келе жатқан біз елді мекендердің біреуіміз. Сол себептен бізде қазір көбінесе
қаланың аумағында өздеріңіз білесіздер, қаншама қазір осы халыққа қызмет көрсететін нысандар өте көп. Оның ішінде біз енді бір жағынан мақтанып айтатын болады, бір жағынан енді кішкене сәл басқаша кетіп қалатын жағдайымыз бар. Енді мысалы бізде қаншама былай айтсаңыз тойханалар бар. Ол басқа қалаларда мен өзім онша байқаған емес, біздің қаланың тойханаларына. Енді тойхана деген сөз бұл бір мәдени нысанның біреуіне жатады негізінде, халыққа қызмет көрсететін. Сол қаншама нысандар бізде салынып тастады. Солардың бәрін бір жүйеге келтіріп, реттеу мәселесімен де осы бізде қазір қала әкімдігінде сондай жұмыстар жүргізілді осы бір 4-5 жыл бұрын. Газетте жүріп жатыр. Бас жоспар бүгінгі күнге лайықталып жобаланған. Инвестициялық тартымдылықты арттыру үшін жақында ғана Шымкенттің инвестициялық картасы жасалды. Рекреациялық зоналар, сонан кейін барып санитарлық зоналар, сонан кейін өнеркәсіптік зоналар дейді. Солардың барлығы сіз қай жерде тұрғаныңызды көре аласыз. Соған сәйкес өзіңіздің құрылыстың нысаналы мақсаттарын қай бағытта жүргізуге сізге мүмкіндік береді. Соны қарай аласыз. Сонымен барып, сонан кейін оның аумақтың қандай қабаттылықта салуға болатынын да көре аласыз. Мысалы, картаны ашқан кезде сіз қай жерде қандай нысандар тұрғанын көруіңізге болады. Сонан кейін көп қабатты тұрғын үйлердің мысалы қай жерде қандай нысандардың соған байланысып тұрғаны, мысалы, сонан кейін барып, мынау біздің жаңа өнеркәсіптердің нысандары, сонан кейін мысалы біздегі медициналық нысандар, мектепке дейінгі нысандардың сол қандай жерде қалай тұрғанын, соны қажеттілігін, сонан кейін уақытылы алға болашақта оның мысалы қай уақытта қандай ремонт болмаса мысалы жасалғанын анықтауға болады, қандай құжаттармен. Ал Қошқарата өзені маңындағы ескі үйлерді бұзып, ол аумақты көркейтуге қатысты жаңарту бағдарламасы қабылданды. Бұйыртса мұндағы ескі нысандардың орнына Шымкенттің көркін асыратын 12 қабатты 61 үй мен балабақша салынуы тиіс. Енді одан бөлек мысалы қаланың қазір орталық аймақтарында ретті кетіру мәселесі көтеріліп жатыр. Өздеріңіз білесіз мысалы қаланың орталық аумақтарында ескі тозығы жеткен аз қабатты үйлер бар. Олардың қазір жағдайы бүгінгі таңда үлкен проблема болып жатыр. Соған сәйкес қазір Қошқаратаның бойын, сонан кейін Көксай дейді бізде тұрғын үй алаптары бар. Сол жерлердің бәрін реттеу мәселесі бойынша егжей-тегжей жоспарлау жобалық жасақтады. Енді сол жобаға сәйкес бүгінгі таңда сол бағдарламалар қабылданып, қазір сондай жұмыстарда жүріп жатырмыз. Көп қабатты тұрғын үй сонымен бірге сол аумақты мынадай демалатын үлкен аумаққа айналдыру мәселесі. Сонан кейін қазір мына ескі қаланың аумағын білесіздер. Ол жерге де қазір мынандай ғылыми зерттеу жұмысы жүріп жатыр қазір. Реставрация дейді, сонан кейін барып археологический сол жұмыстарда жүріп жатыр. Олардың нәтижесі бойынша да сол аумақтарға үлкен демалатын мынау аймаққа айландыру, туристік аймаққа айландыру мәселесі қаралып жатыр. Иә, күндіз түні қалғымайтын қаланың тыныс тіршілігі де қайнаған құрылысы да бір сәтке дамылдаған емес. Шаһар қоржынындағы қаржысына лайық өмір сүріп, көрпесіне қарай көсілмекші. Сырттан келген адам қаламыздың сыр сымбатына ғана емес, дамылсыз тірлігіне де тамсанып қайтады. Көзді ашып жұмғанша бір қадасын қағып үлгеретін құрылыстар мен көркем ғимараттар Шымкенттің толассыз дамуының айғағы. Шаһар сәулетшілерінің жаңа бас жоспары халыққа тиімділігін көрсете берсін. Тұрғындарға ең керегі де сол. Жақсы күндерде жүздескенше, ағайын.